Sonra abayda keselde tüyündü canağday. Negatiften yeni energiyanı. Yeah. Adam da sonra abayda keselde kerden moyun kesilse, kesilse, keselde tüyün şeşilse. Ол да Құдайдың пендесі. Түспей кетер деймісің, Тәңірінің құрған тезіне дейді. Көрдіңіз бе? Сонда адамның өзінің өзі сол проблемаларын, яғни кеселдерін, түйіндерін екі жолмен шешуге болады. Білім алу арқылы, сананы ашу арқылы, немесе жаңағы кризис, дағдарыс арқылы. Сонда адам жаңағы осы екі нәрсе арқылы сол кеселінен айырылады екен. Кесел дегеніміз сол проблемалы бойдағы ауру. Ал түйін деген сол проблемаларды туындатып тұрған блоктар. Сол сен түйін пайда болғанда сенде кеселге сұрайсың. Қандай кеселдер? Жалқаулық, кертартпалық, бой көздік, өз-өзін сенбеушілік, бұның бәрі кеселдер. Сонда абайда кеселде түйін шешілсе деп отыр. Көрдің, оны шешу керек блоктарды. Оның әртүрлі методикалары бар. Солай. Ақылға еркін ой керек. Міне, шықты. Еркіндік қайды. Еркіндік не үшін керек? Еркіндік ақылдың шарты. Ақылға еркін ой керек. Матаудан ойды азат қылды. Яғни бізде ақылда еркіндік жоқ. Бізде ылғи кіріше. Болмайды. Ойлау болмайды. Сүйе болмайды. Тыйым. Шектеу. Рас па? Біз балаға қалай үйретеміз? Болмайды. Сонда қараңыздар, бала 0-ден 5-ге дейін патша. Яғни еркіндік дәуір. Енді қараңыздар, енді әр дәуірдің өзінің мөлшері бар ғой. Аяқталатын кезең болды, дұрыс па? Сонда бала 2-ге келді, 5-ге келді. 5-ден 12-ге дейін дейді, 10-ы дейді. Ғытақ деген дұрыс ұшанады. Ғытақ. Яғни не? Ғылым білімінің жұлдызы. Ғытақ. Міне осы кезде балалар не істеу керек? Ұру керек емес. Қолдай ғылым білімінің кірді ғой енді. Ғылым білімінің жолына қолдай тұтса дейді. Сол қол деген кезде жатсыздар. Қарап бірден жаман ойлайсыздар. Қол дейді, яғни қол деген не? Ғылым білімнің қолына айналды дейді, дұрыс па? Құдай жұмсалған. Иә. Яғни, как это ойды? Галера деген бір, галераны. Аға, бибас фильмін көрдіңіздер ма? Иә. Все нужно апаларады, так сөйлейді. Қолдарды ғой дейсің. Сол, как рап на галере, баланы ғылымның жолына салу түсіз бе? А? А, сіздер әке, жұмсай. Жоқ, ол өйткені кірді ғой. Міне ол ғылым білімнің жұлдызының құшағына кірді. Дұрыс па? Он екіге дейін. Баяғыда айтады дейді ғой, қатындар тұрды дейді былай. Екі жолдың екі жағында. Біреу Маркс, біреу неге Энгельс кетеді. Әй, сендер кімнің қасыңыз? Біз Маркстың қатындары болады. Сол сен Марлингел ауылының қатындары. Енді қазақ сөйлейтін уақыт келді ғой енді. Қашанғы товарищ дейміз. Жолдас дейміз товарищ. Иә, біздің аталарымыз қатын деген, ата-бабаларымыз қатын деген сондан ма. Маржангүл ауылының қатындары, қыз келіншектері, келін кепшіктері, деңгейлеріміз үйді 40 еркек толтырмайды, бір әйел толтырады дейді. Осы үйдің көркі сіздерсіздер. Сіздер аман болыңыздар. Еркегі мың жерден алым болсын, әйел надан болса, бала надан болушы еді. Егер өйткені бала кімді жақсы көрсе, соған ұқсап өседі дейді. Ал бала әлбетте анасын жақсы көреді. Сондан ел боламын десең, бесігін жөргенде бабаларымыз бірінші әйелді оқыту керек дейді. Әйелдің көз ашық көкірі ойы болса, бала соған қарап өседі дейді. Сондан осы ауылда дәл талай ғалымдар шығады, бұйырса әулиелер шығады, өнертапқыштар шығады. Сонда жер қарайғаннан кейін күнде таңертең тұрып, ерте тұрып, түндік енді жоқ қой қазір, есік терезені ашып, алланың рызық несібесі кіріп,
Қазақ айтады, әйел ойынбай, еркек ойынбайды дейді. Өздерің жатып алып, еркектерді тұрту деп айтпаңыздар. Ондай әйелдер жоқ шығар біздің ауылда. Жоқ ондай. Өзің жатып алып, байыңа тұртырулама келіншек деп айтып жүрді ғой. Бет ашады. Бет ашады. Иә, сондан ерте тұрған қатынның бір сақты, сол ерте тұрған қатынның бір ісі перде ашу екен ғой. Ерте тұрып. Сол кезде Алланың ырзығы, несібесі таң атпай сол бұрын түндік арқылы кірсе, енді сол терезе арқылы кіреді екен ғой. Сонда үйлеріңіз ырыссыз, несібеге толы болсын. Ең басты ауырмаңыздар. Аурудың бәрі жүйкеден, барлығы ұрыстан, өкпеден, ешкімге ренжімеңіздер. Күйеулеріңіз барып, соға шүкірмеңіз, мақтап қойыңыздар. Сонда, мына орыстар айтады ғой, әйел бақытты болсын дейді. Замужем деп айтады, замужем дегеніміз күйеуімнің артында жүремін деп. Сонда күйеулердің алдына шығып кетпеңіздер, бақытты болыңыздар. Құрғасыр ұзақ болсын. Сіздерге мына менің Дариға апамның жасын берсін, өнегелі өмірін берсін. Осы Дариға апамыздай 14 құрсақ көтеріп, Құдайдың берген құрсақтарын көтеріп, қазақтың санын көбейт, саны бар деді, сапа бар. Қазір бізде сапалы ұрпақ керек. Сондан біріншіден жақсы көріп, ренжімей, көңілдеріңізді көтеріп жүріңіздер. Бүгінгі көктем мерекесі құтты болсын. Әмин. Thank you.